Сәлем достар, бүгін мен сіздерге 2017 жылы Facebook'те трендке айналатын 3 жаңа функция туралы әңгіме айтатын боламын. Бұл 3 функцияны қолдану арқылы сіз өзіңіздің қажет аудиторияңызға сапалы түрде жарнамаңызды жеткізіп көрсетуіңізге мүмкіндік аласыз. Бұл 3 функция соңғы кездері батыс эксперттерінің айтуы бойынша 2017 жылы трендке айналады деп күтілуде. Сонымен осы видеода әрқайсысына жеке-жеке қысқаша ғана тоқталып өтуді жөн көрдім. Біріншісі ол сөзсіз видео контент. Егер де сіз Facebook'ның видео контентін қолданбаған болсаңыз жарнамаға, онда міндетті түрде қолдануға кеңес беремін. Себебі видео контент соңғы кездері өте қарқынмен дамып келе жатқан жарнаманың түрі. Біріншіден ол Facebook'та жарнама беру өте арзан. Мысалы, YouTube'пен салыстыратын болсаңыз, Facebook'та жарнама беру өте арзанға түседі. Мысалы, сіз бір адамға көрсету үшін 1 центке сіз бір адамға өзіңіздің видеоңызды көрсете аласыз. Өте арзан, теңгемен алсаңыз, 3 теңгеге сонда сіз видеоңызды көрсетуіңізге болады. Ал YouTube'да сіз ондай мүмкіндікке ие бола алмайсыз. Сондықтан біріншіден арзан, екіншіден визуализация. Видео арқылы адамдар бірден қабылдайды, шешім қабылдауға жеңілдірек болады. Оған қоса сіз өзіңіздің тауарыңызды немесе қызметіңізді дұрыс сипаттай алсаңыз, міндетті түрде сізде сатылым болатыны сөзсіз. Сондықтан да видео контентті қолдану бұл 2017-тегі трендтегі функция болып саналады. Оған қоса өздеріңіз білесіздер, соңғы кездері Facebook Live пен Instagram Live алдыңғы орынға шықты, яғни тікелей эфирлері. Сондықтан да осы қызметтердің бар тегін қызметтерін және ақылы қызметтерін пайдалану арқылы осы видео контенттің функцияларын қолдану ұтымды шешім болып табылады. Екінші жаңа қосылған қызметтің түрі ол мессенджер. Мессенджерде сіз екі түрлі жарнаманың түрі пайда болды. Біріншісі placement деп аталады, екіншісі destination деп аталады. Екі жарнамалық қызметті де пайдалану арқылы сіз өзіңіздің аудиторияңызға жарнамаңызды көрсете аласыз. Мессенджердің артықшылығы, сіз өзіңіздің клиентіңізбен тікелей әңгімелесуге жағдай жасайсыз. Яғни сіз жарнамаңызды бересіз, көрген адам сізге хат жазу деген батырмасы дайын тұрады. Хат жазған бетте сіздің бизнес парақшаңыздағы мессенджерге айналып түседі. Сол жерде сіз өзіңіздің клиентіңізбен ары қарай әңгімеңізді жалғастырасыз. Мысалға айталық, сіз егер де консультант болсаңыз, консультация беретін болсаңыз, онда сізге міндетті түрде қолдану керек, себебі сіз жарнамаңызды бересіз. Мысалы, белгілі бір аурудың түрін емдейтін болсаңыз, сол өзіңіздің науқастарыңызбен міндетті түрде осы мессенджер арқылы кездесіп, тегін кеңесіңізді бересіз. Әрине, тегін кеңес ұнаған адам соңғы сатылымға ұласады. Сондықтан да мессенджерді пайдалану ол өте пайдалы. Сіз клиентіңізбен онлайнда бетпе-бет жүздесесіз. Үшінші жарнаманың түрі ол аудитория бөлімінде жаңадан пайда болған пейдж деп аталатын жаңа функция. Бұл функция сізге ерекше ұнауға тиіс. Осы Қазақстанда бұл 1 апта бұрын ғана қосылды. Өте қызық функция. Бұл функция сіздің бизнес парақшаңыз арқылы әрекеттескен адамдарды бір жерге жинау функциясы. Бұл функцияның қызығы, егер ол адам, қандай да бір адам сіздің парақшаңызға лайк басқан болса, бөліскен болса, коммент жазған болса, немесе басқа да әрекеттесу қызметтерін жасаған болса, сол адамдарды бір жерге жасау функциясы. Бұл функцияны пайдалану арқылы сіз бір рет болса да таныс адамдарыңызға өзіңіздің қызметіңізді көрсете аласыз. Жарнаманы көрген адам сіз екенін бірден түсініп, ары қарай өзінің шешімін қабылдайды. Сонымен достар, осы қысқа видеода біз 2017 жылғы Facebook'те трендке айналатын негізгі 3 функцияны қарадық. Бұл біріншісі видео контент, екіншісі мессенджердің жарнамасы, үшіншісі пейдж деп аталатын аудитория бөлімінің жаңа функциясы. Бұл функцияларды алдағы видеоларда әрқайсысына жеке-жеке тоқталып, кеңінен түсіндіретін боламын. Егер достар осы видео ұнаған болса, бөлісіңіздер, лайк қойыңыздар және сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде комментте сұрақ қалдырыңыздар.